Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Сіздерге бүгін есімдіктер тақырыбын түсіндіретін боламын. Есімдік сөзінің ағылшыншадағы баламасы pronoun. Жалпы есімдік деген сөзді сіз қазақшада қалай түсінесіз? Бұл мәселені дұрыстап шешіп алайық. Есімдік деген аты да айтып тұрғандай, кез келген есім сөздің орнын ауыстыратын сөздерді есімдік деп айтамыз. Мысалы қараңыз. Түлкі доп ойнады, иә? Түлкінің орнын біз қандай сөзбен алмастырамыз? Ол деген сөзбен ауыстырамыз. Ауыстырсақ болады, мысалы, ол доп ойнады десек болады. Хамит доп ойнады десек, ол доп ойнады. Хамитті де бір ақ сөзбен ауыстыра аламыз. Көрдіңіз бе? Ол. Мысалы, Жасұлан маған келді. Ол маған келді деп айта аламыз. Солай ғой? Яғни Жасұлан деген сөзді де, түлкі деген сөзді де, Хамит деген сөзді де бір сөзбенен алмастыра аламыз. Бұл сөз ол деген сөз. Осындай алмастыруға лайықты керек болатын сөздердің жиынтығы бар, осыларды есімдік деп айтамыз қазақшада. Ағылшыншада да тура сондай достар. Кез келген есім сөздердің орнын ауыстыратын сөздің барлығын pronoun деп айтамыз. Неге pronoun? Noun деген зат есім деген сөз. Яғни есім сөз деп отқаны да сол pronoun. Кеттік. Осы есімдіктердің енді бірнеше түрлері болады екен. Осы түрлерін дұрыстап түсініп алуымыз керек. Аттарын жеке-жеке тоқталып түсіндіретін болам, аудармасын айтамыз, сіз жазып отырыңыз. Кеттік. Біріншісі, subject pronoun. Ағылшын тілінде subject деген сөз, бұның бірнеше баламасы бар. Бірінші негізгі баламасы бұл бастауыш деген сөз. Яғни бастауыш есімдіктер, негізгі есімдіктер деп айтсақ та болады. Бұл есімдіктерге мынандай 7 түрлі есімдік жатады. Бұлар I, you, we, they, he, she, it деген есімдіктер. Осы ретті жақсылап жаттап алыңыз достар. I, you, we, they, he, she, it. I деген мен деген сөз, you деген сен деген сөз. Бірақ you деген сөздің ағылшын тілінде 4 түрлі мағынасы бар. Яғни қазақшадағы баламасы 4 түрлі достар. You деген сөз бұл сен деп те қолданылады. You деген сендер деп те қолданылады. You деген сіз деп те қолданылады. Біздің сыпайы түрдегі есімдігіміз және сіздер деп те қолданылады достар. We деген бізде біз деген сөз, they деген олар, he деген ол деген сөз ер азаматқа айтылады, she деген ол деген сөз әйел азаматқа айтылады, it деген ол да ол деген сөз бұл заттар менен жануарларға айтылады достар. Енді subject pronoun-дар, яғни негізгі есімдіктер дейік, осы есімдіктер жіктеледі, тәуелденеді деп те айтсақ болады. Қазақшада біз бөлеміз ғой, өздік есімдер деген бар бізде, жіктік есімдер, тәуелдік есімдер, есімдіктер деп айтамыз. Осылардың барлықтарының енді ағылшынша баламаларын жақсылап қарайық, кеттік. Екінші есімдіктердің тізімі мына таблицада, бұл object pronouns. Object деген ағылшын тіліндегі, қазақша аударғанда мағынасы толықтауыш деген сөз. Object pronoun толықтауыш есімдіктер деген сөз. Бұл есімдіктер қай кезде қолданылады достар? Мысалы біз айтамыз, мен сені үйге шақырдым. Е, қазақшада мен деген бастауыш, сені кімді толықтауыш, яғни сен деген де бұл есімдіктің қызметін атқарып тұр, бірақ бұл бастауыш емес. Яғни бастауыштан кейін қолданылып тұрған тағы да бір есімдік болса, ол уже толықтауыш есімдікке айналып кетеді. Осы толықтауыш есімдіктердің барлықтары ағылшын тілінде object pronoun, яғни сөздің басында емес, ортасында я соңында келетін есімдіктер деп түсінсеңіз болады. Кеттік. Бұл есімдіктер қандай? Me, I деген сөздің object pronoun-дағы формасы me болады. Me деген сөз мені, маған деген мағынаны да білдіреді. Түсіндіңіз бе? Мені, маған, me. I, me болып ауысып, you, you болып қала береді. Жазылулары бірдей. Бұны тек сөйлемнің контекстіне, мағынасына қарап ажыратасыз. Мысалы қараңызшы, I love you деген сөз бар, иә? I деген бастауыш, love you, тебя люблю, сені сүйемін. Сені деген бөлімі бұл уже толықтауыш есімдік болып тұр. Сол жерде you деген мағынадағы сөз бұл object pronoun-ға жатады. Us, біз деген сөз. We, біз болса, us, бізді, кешірім сұрайын, бізді деген мағынаны білдіреді. They, them, олар, оларды. He, him, ол, оны деген сөз. She, her, ол, оны, қыз балаларына. It, it болып қала береді. Сөйтіп мысалы,
I found it деген сөйлем болса, I found it. Мен оны таптым деген сөз. Оны көрдіңіз бе? It. Но you сияқты жазулары бірдей, бірақ мағыналары басқа болады. Яғни контекстіне қарап ажыратасыз сөйлемді. Сонымен I-дың баламасы me болып тұрғандығын біз түсіндік. Үшінші бізде бөлім бар достар, бұл possessive adjectives достар. Бұл негізі есімдіктерге жатпайтын былайша айтқанда сөздердің жиынтығы сын есімдердің қатарына жатады, бірақ есімдіктермен қатар үйренгеннің пайдасы бар. Неге десеңіз, бұны есімдіктермен көп шатастырады адамдар. Бұлардың барлығы сын есімнің қызметін атқарады, бірақ есімдіктің түрленген формасында. Ол қандай? Мысалы, I деген есімдіктің түрленген формасы my, яғни менің, сенің, біздің, олардың, оның, оның, оның деген мағынаны білдіретін есімдіктер. Есімдік деп ой, сын есімдер. Мысалы, possess деген сөз ағылшын тілінде негізгі мағынасы бұл бір нәрсені иемдену деген сөз. Яғни иемденушілік сын есім деп тікелей аударсақ болады. Бір заттың біреуге тиесілі екендігін көрсетуге арналған сын есімдер. My менің, I my болып ауысады, you your болып ауысады, сенің немесе сіздің, сендердің, сіздердің деген мағынаға да келеді. We our болып ауысады, they their болып ауысады, he his, she her, it деген сөз its болып ауысады достар. Сіз мынандай жазылудағы its пен мынандай жазылудағы its-тарды көрген боларсыз осыған дейін. Арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Мынау its деген сөз апострофы жоқ its. Мына жерде апострофы бар its-ті мен әдейі жазып қойдым. Апостроф дегеніміз т әріптен кейін тұрған үтір сызығы. Мынау сөзіміз its деген сөз it is дегенді білдіреді. Бұның қазақшадағы баламасы бұл деген сөз. Бұл сөзбен мына сөз сәйкес емес бір-біріне мағына тұрғысынан. Мына жердегі its-тің мағынасы оның деген сөз. Яғни осы тұрғыда айырмашылықтарды сіз түсіне білу керексіз. It's оның, it is бұл деген сөз. Түсіндіңіз бе? Бұл бізде possessive adjectives. Яғни біреудің бір нәрсеге тәуелді екендігін, тиесілі екендігін көрсететін сын есімдер. Енді келесі бізде бар possessive pronouns. Бұл жерде уже есімдіктерді біз өтіп жатырмыз. Бұлардың бәрі есімдіктер. Қазақшада бар ма? Менікі, сенікі, оныкі деген сөздер. Осы сөздер қалай жасалынады? Қараңыздар. I сөзінің баламасы, яғни possessive pronoun-дағы формасы mine, менікі, yours, сенікі, немесе сіздікі, ours, біздікі, theirs, олардікі, his, her, оныкі, оныкі болып келеді. Бірақ it деген сөздің баламасы жоқ екен өкінші орай. Затқа бір нәрсенің тиесілі екендігін біз айта алмайды екенбіз. Сол үшін бұл жерде бос орын болады. Ең соңғы бөлімі бар бізде reflexive pronouns. Reflex деген сөз бұл реакция деген мағынаға да келеді. Бір нәрсенің қарымтасы, яғни қайтып келетін бөлімі деп айтсам, қайтып келетін деген мағынаны білдіреді. Reflexive pronouns деген сөз сондай қазақшада бұның баламасы өздік есімдіктер. Бұларды қарайық. I сөзінің баламасы myself, өзім деген сөз, өзім жасаймын. Yourself, өзім жасайсың. Және бұның көпше түрдегі қолданысында, жаңа айттым ғой, you-дың төрт түрлі баламасы бар деп. Жекеше түрдегі сен және сіз деген сөз болатын ретінде қолданылса, онда yourself болып жазылады. Ал егер де сөйлемнің мағынасында көпше түрде қолданып жатсаңыз, you сөзін, онда yourselves болып жазамыз. Осыны ескеру керексіз. Кейде yourself болып қолданылады, жекеше түрде қолданылса, көпше түрде қолданылса, yourselves. Ourselves, өзіміз деген сөз. Ourselves. Themselves, олар өздері деген сөз. Himself, ол өзі деген сөз. Herself, ол өзі. Ол да қыз баласын айтады. Itself, ол өзі. Яғни бір жануарға байланысты, затқа байланысты айтылады. Мысалы, it can cook itself. Ол өз-өзінен тамақ пісіре алады деген сөз. Itself. Осылайша достар, біз есімдіктерді үйренген болдық. Бұл есімдіктерді дұрысырақ есте сақтау үшін, жақсы түсіну үшін көп жаттығу жасау керек. Бұл жаттығуларды мен сіздерге беретін болам, орында жұмыс жасасаңыз көп нәрсені курс барысында үйрене аласыздар. Назарларыңызға рахмет, қандай да бір сұрақтарыңыз болса, комментке жаза отырыңыздар. Жақсы тілектеріңіз болса, оны да қоссаңыз болады. Күніңіз сәтті өтсін, сау болыңыз.